The past perfect tense аяқталған өткен шақ. The past perfect tense өткен шақтағы белгілі бір уақытқа дейін немесе біреудің іс-әрекетіне дейін аяқталған оқиғаны білдіреді. The past perfect tense өткен шақтағы to have етістігінің формасы had және негізгі етістіктің past participle өткен шақтағы есімше арқылы жасалады. Бастауыш subject, көмекші етістік had және етістіктің үшінші формасы. They had finished the work by 6 o'clock yesterday. 6-ға таман кеше олар жұмыстарын аяқтады. The past perfect шағындағы уақыт көрсеткіштері. By 6 o'clock yesterday, кеше 6-ға таман. By 9 a.m. yesterday, кеше таңғы 9-ға таман. Before he came, ол келмес бұрын. After, кейін. By that time, сол уақытқа таман. By the end of the year, жылдың соңына таман. The past perfect tense. Болымды түрі. Бастауыш subject, көмекші етістік had және етістіктің үшінші формасы. Сұраулы түрі. Сұраулы түрінде көмекші етістік had бастауыштың алдына шығады. Көмекші етістік had, бастауыш subject және етістіктің үшінші формасы. Болымсыз түрі. Болымсыз түрінде болымсыз демеулік not көмекші етістіктен кейін тұрады. Бастауыш subject, көмекші етістік had, болымсыз демеулік not және етістіктің үшінші формасы. Болымды сөйлем. He had read the book before he saw the film. Сұраулы сөйлем. Had he read the book before he saw the film? Қысқаша жауаптары. Болымсыз түрде. No, he hadn't. Болымды түрде. Yes, he had. Болымсыз сөйлем. He hadn't read the book before he saw the film. Сұрақ түрлерін қарастырайық. Жалпы сұрақ. General question. Had he read the book before he saw the film? Yes, he had. Балама сұрақ. Alternative question. Had he read the book or not before he saw the film? Арнайы сұрақ. Special question. What had he done before he saw the film? Анықтауышты сұрақ. Disjunctive question. He had read the book before he saw the film, hadn't he? Бастауышқа сұрақ. Subject question. Who had read the book before he saw the film? He had. The past perfect tense қолданылады. Бағыныңқы сөйлемдерде after, кейін, сон, шлауы және when, да, де жұрнақтары етістікке жалғанады. After мағынасымен бірдей. After the rain had stopped, we went for a walk. Жаңбыр аяқталған соң біз қыдыруға шықтық. The past perfect tense қолданылады. Бағыныңқы сөйлем before, бұрын, жалғаулығы арқылы басталса, маңызды сөйлемде past perfect қолданылады. Өйткені маңызды сөйлемдегі іс-әрекет бағыныңқы сөйлемдегі оқиғадан бұрын аяқталғанын көрсетеді. We had prepared supper before our mother returned. Анамыз оралмас бұрын біз кешкі асты әзірлеп қойғанбыз. The past perfect tense қолданылады. Өткен шақта басталып, сол өткен шақтағы белгілі бір уақытқа дейін созылып, аяқталған оқиғаны көрсету үшін сөйлемде since немесе for шлаулары қолданылады. We had lived in Paris for 12 years before we moved to America. Америкаға көшпес бұрын біз Парижде 12 жыл бойы тұрдық.
іс-әрекеттердің орындалу уақытына қарамастан бірнеше оқиғаны атап шығу үшін the past simple tense қолданылады. I took my raincoat and umbrella and went out. Мен кеудешемді және қол шатырымды алып далаға шықтым. Салыстырыңыз сөйлемдерді. Before she cooked dinner, she had done some shopping. Түскі ас әзірлемес бұрын ол сауда жасады. She did some shopping, came home and cooked dinner. Ол сауда жасап, үйге келіп түскі ас әзірледі.